Сәлем, достар! Біздің каналға қош келдіңіздер! Али бүгін мына жерді тазалап, жинап, газон төсеуге дайындап жатыр. Тастарды әрең тасып жатыр. Мына жердің бәрі тас болған ғой. Сол тастардың бәрін тырмап, тазалап. Жаным, жинап жатыр, аяқты кіріп кетпесін деп. Қазір газонды алып, төсеп қоямыз, бірақ бассейн астына не қойып қоямыз ғой. Міне, біз тазалап болдық, енді газон төсеп жатыр. Али арасында ойнап кетті қарындасымен. Бассейн шөп жаңа кешегі Алидің тазалап қойған жерінің үстіне папасы бассейн орнатып жатыр. Бассейнге су толтырып, скоро түрлі түрлі челлендждер жасаймыз бізбен бірге.